тұрмыс құрғаныма 9 жыл болды. Бір қарағанда жап-жақсы отбасымыз, бірақ бәрі сырт көзге ғана. Екі баламыз бар. Жақында жаңа үйге көштік. Тұрмысымыз жаман емес. Бірақ жолдасым бізге өте аз көңіл бөледі. Қолы босай қалса, достарымен қыдырады. Одан қалса футбол. Ал мен ел сияқты бір жаққа барсақ деймін. Үнемі екі баламды өзім ғана қыдыртам. Ал өзі іссапарды сылтауратып шетелге жиі шығады. Салт басы жүргенді жақсы көреді. Бұл туралы айта бастасам бітті. Саған не жетпейді, басымды ауыртпаш деп тыңдамайды. Жолдасыма қалай әсер етуге болады? Ақыл берсеңіздер. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Бүгінгі айтылған сұраққа байланысты менің ойым, ер азаматтың әрине күні-түні жұмыс істеп, отбасын асыраймын деген әрекетімен жүруі ол жақсақ. Бірақ отбасындағы бала тәрбиесі, отбасындағы береке, отбасындағы жылылыққа байланысты ол кісінің өзінің орны ойсырап, бала тәрбиесі ақсап қалады емес пе? Осы бала тәрбиесі ақсамас үшін ең бірінші ер азаматтарды отбасындағы бала тәрбиесіне ықпалдап, ақырындап, жауапкершілікті мойнына алғызып, үйретіп алатын әйел адам. Ал отбасымен бірге қыдыру, табиғатта серуендеу, ол отбасы мүшелерін бір-бірімен етене тығыз байланыстыра түседі, бір-біріне жақындата түседі. Сонымен бірге әркімнің алдына қойған мақсаты, немесе баласының өмірге деген қызығушылығы әкесіне осындай кездерде көріне бастайды. Ал баланың жеткен жетістіктерін көрдің бе, отағасы, сіз кеше сабағын қадағалап қарап көмектесіп едіңіз, бүгін баламыз бес алып кепті деп риза болған кезіңізде ер азамат сіздің көңіліңізден шыққанына сенімді болған жағдайда одан да үлкен белестерді бағындырып сіздің алдыңыздан керемет бір мүмкіндіктерді ашуға ұмтылады. Ер адам, естеріңізде болсын қымбатты қыздар, инициатива өзінен болған кезде ғана соған жауапкершілікті өз мойнына алады. Сол үшін ер азаматыңызға, жексенбіні қалай өткізсе екен, қалай ойлайсың, қай жерге барып демалғанымыз дұрыс отбасымызбен деп өзіңіз ұсыныс жасау арқылы оның идеясын тыңдаңыз. Сол кісінің айтқан инициативасын қолдап, сол жерге міндетті түрде отбасыңызбен демалуға, баруға ықпал жасаңыз. Ер адамға ұрсып айтуға болмайды, бұйырып айтуға болмайды. Тек қана ұсыныс жасау арқылы отбасымен уақытты тиімді өткізіп, тату-тәтті, көңілді өмір сүруге болады.